Түркияға демалуға кеткен қазақстандық кей туристер кері қайта алмай жүрген болса, кейбіреулер Түркияға жете алмай әлек. 50-ге тарты туристік агенттік түркиялық әріптестеріне алданып қалған. Турфирма басшыларының айтуынша, олардың басым бөлігі Quality Tour туристік оператормен келісімшартқа отырған. Саяхатшыларды тасымалдау міндеттемесін өз мойнына алған түркиялық компания үштігелі жоғалып кетіпті. Выбрал это название. Мен оларды Түркияға іздеп бардым, алайда олар өз офистерінде жоқ болып шықты. Телефон нөмірлері өшіп тұр, басқа кеңсеге көшіп кеткен. У нас с ними также контракт заключен. Агенттік басшылары шығынға белшемізден баттық дейді. Тіпті кейбіреулері компаниялар банкрот деп жариялауға әзір. Орташа есеппен алғанда түркиялық компания 200 миллион теңгені қолдық алып кеткен. Туристердің жолақысы толықтай төленген, алайда оларды рейске отырғызбайды. Не себепті саяхатшылар зардап шегу керек? Бұл мәселеге кім жауапты? Неге сақтандыру компаниялары үнемі осылай сылтау тауып отырады? Своим туристам денежные средства. Кәсіпкерлер мәселеге мемлекеттің араласуын қалайды. Туристік агенттіктердің үстінен 1500-ға тарта саяхатшы сотқа шағымданбақ. Было 2 года назад. Мұндай жағдай бірінші рет болып тұрған жоқ. Осыдан 2 жыл бұрын Хайняннан 200 турист қайта алмай қалды емес пе? Қазақстанды қаржыға лақтыру әдетке айналып кетті. Бизнестің түрі десек те болады. Обвинив даже Алатау тур. Турфирма басшыларының айтуынша, сақтандыру компанияларда кәсіпкерлерге көмек көрсетуден бас тартқан. Енді олар өздерін тақырға отырғызып, үштігелі жоқ болған түркиялық компанияның үстінен сотқа арызданбақшы. Алайда түркиялық туристік компания өкілдерінен ешқандай жауап жоқ.